Бүгіннен бастап Павлодар облысында 1-4 сынып аралығындағы оқушылар тегін тамақтанады. Өңірдегі бастауыш сынып оқушылары 51 мыңнан аса. Оларды бір мезгіл ыстық тамақпен қамту үшін жергілікті бюджеттен 2,5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Балаларға берілетін тағамның жұғымдылығы 745 калориядан кем болмайды. Ауқаттанар алдында жеткіншектер ас мәзіріне қарай өз қалауынша таңдау жасайды. Минимумыз біздікі 4 жұмалық дейді. Оны біз облыс сес басқармасына барып заверять етеміз. Содан 4 жұмалық минимумды айналдырып отырамыз. Күнде-күнде әртүрлі. Мұғалімдер заявка бізге ертерек береді. Соған байланысты балалардың санына қарай біз дастарханды жасап дайындап қоямыз.